Қазақтың бірлігі мен алаштың азаттығы үшін күрескен танымал тұлға Мағжан Жұмабаев. Күз. Бұрқырап қара дауыл соғып тұрған, көк орай түсі қашып солып тұрған, шыдамай қатты ызғарлы жел өтіне, бірісіп ағаш шөптер тоңып тұрған, көрік жоқ ойда қырда шығып жүрсең, естілмес құс құрттаусы құлақ түрсең, қақтанған жамыла түсіп от маздатып, көресің кемпір шалды үйге кірсең. Масатыдай қылпырған жердің жүзі, аяқ бассаң табанға өтер сызы, кемпір болған бет-аузы қатпарланып, бұрандаған кешегі сұлу қызы. Қысқасы жер жүзінде көрік біткен, қарағанда сұлу қыз қайта кеткен, жыламсырап мұңайып жанды жансыз, қатты аязды қайрымсыз қысты күткен. Осы уақыт шаһарға тұрсаң қарап, түрлі жұрт түрлі істе жүрген тарап, көше бойлап оқуға шапшаң басып, шаттықпен жас балалар боқшар қалап. Қыз күз болмас оларға көңілсіз шақ, оқу білім айырар қара мен ақ, өнерленген дүниеге ұста болған, қолдарында олардың тәжбенен тақ. Қарасаң сонда қазақ арасына, ойнаған жалаң аяқ баласына, кетеді іш елжіреп жанып кейіп, көңілдің тұз сепкендей жарасына. Жас емір надандықта өткен босқа, оқымай өнер қумай жазы қыста, білімнен аттонымен қашқан қазақ, сайлауға таласуға қандай ұста. Баласын оқытумен жоқ жұмысы, ел бұзу малын шашу барлық ісі, ойлаған бір күн бұрын таңдағысты, япырмау айтсаңдашы бар ма кісі. Басқа жұрт балалары оқу қуған, біліммен өз жұртының бетін жуған, ішіп жеп босқа жүрсе хайуан малдай, адамзат жер жүзіне нешін туған. Қор болдық өнер қумай қайран елім, күш кетіп талай жаннан көрдік керім, сұлық боп жан шыққалы тұр таяулап, маңдайдан шып-шып шығып елім терің. Достар, арнамызды қолдап, соңына дейін тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет. Төменге лайк басып, комментарий қалдыра отыруларыңызды сұраймын. Күндеріңіз сәтті өтсін, сау болыңыздар!